Прокуратура Батыс Қазақстан облысында құлаған тікұшақ апатына қатысты қылмыстық іс қозғады. Талап акционерлік қоғамының президенті Владимир Волков мінген тікұшақ апатқа ұшырап, кәсіпкер мен оның жанындағы серігі қаза тапты. Осыдан бірер күн бұрын жеке тікұшағымен Жаңақал ауданына аң аулауға аттанған Владимир Волков белгіленген уақытта байланысқа шықпаған. Осыған орай Волковтың зайыбы Ольга Дунаева ерінің жоғалып кеткендігі туралы ішкі істер органдарына хабарлайды. Бірнеше ауданның аумағын қамтыған жедел іздестіру шаралары басталып, оған құқық қорғау органдары мен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жұмылдырылды. Нәтижесінде тікұшақтың сынықтары облыс орталығынан 35 шақырым жерде Белес ауылының маңында табылды. Іздестіруге екі тікұшақ пен Вилга ұшағы тартылып, әуеден барлау жасадық. Нәтижесінде бүгін сағат 14:53-те Робинзон тікұшағы табылды. Оның бортындағы азаматтар қаза тапқан. Оқиға орнында облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері жұмыс істеуде.